Салам достар, сіздер мен Зия Кулымбет. Бүгін біз Арифлеймнің биодобавкасы жайлы әңгіме қозғаймыз. Мен осыны ішіп жүргеніме примерно уже 21 күн болды. Бүгін соңғы күн, міне мына соңғы таблеткасы қалды. Уже упаковкасын бітіріп тастадым. Осы соңғы нені ішемін бүгін. Жаныма су дайындап қойдым, ыдысты дайындап қойдым, коктейль дайындап қойдым. Осы таблетка дайындап қойдым. Қазір осыны ішіп болғаннан кейін сізге бүкіл 21 күнде қандай результат болды, қандай менде бір нәтиже болды, немесе болмады ма, сол жайлы мен өз честный ойымды айтамын. Так, ең бірінші біз немізді ішіп алайық. Так, біріншіден қоя тұрайық. Не осындай ыдыс. Қазір маған біз коктейльді саламыз. Ішінде өзінің дайын қасығы бар. Қазір қасығын көрсетейін. Так. Міне, осындай қасық кішкентай ғана. Қазір осы қасықты толтырмай аламыз. Міне, примерно осындай ғана алдым. Не вкус клубничный вкус. Там үш вкусы бар деген, типа шоколадный, клубничный, потом бар тағы бір нәрсе, короче. Ең оптимальный, ең нормальный вариант осы клубничный вкус. Так. Чабамыз. No wellness bar Арифлейм. Міне, коктейль сырты осындай примерно. Мына жерде natural balance, сухая смесь для коктейля жазып тұр. Клубничный вкус. Разработанный в Швеции, короче. 21 күн. Источники протеина и клетчатки дейді. 378 грамм. Сүтпен немесе сумен ішсе болады, бірақ сумен әрине пайдалы, себебі сүт қалай дегенмен қатты пайдасыз. Әсіресе үлкен адамдарға сол себепті сумен ішеміз. Стаканчикке салдым. 0,5 литр су, обычный су, но просто баклажкалардың, мысалы, макси чай ішкен кезде, то есть мен ішпеймін, үйдегілер ішкен кезде мен алып аламын да, и потом барып ішін шайып, осындай таза су құйып қоямын, өзім ыңғайлы болу үшін. Обычный фильтрованный су, осыны біз қазір құямыз. Так. Примерно жартысынан көп құямыз. Так. Тағы чуть-чуть. Все. Міне, примерно жартысынан көбірек құйдым. И қақпағын жабамыз қазір дұрыстап. Не шел мейл кетіп қалмасын қазір. Так. Так, чтобы на бұрыштарымда қатты жаппасақ шел болады, ең жақтан су ағуы мүмкін, сол себептен. Тексеріп шелдерін қарап жабамыз осылай. И шайқаймыз просто. Так, примерно бір 30 секунд шайқадық. Ашамыз. Осыны көпірік шығады. Көріп тұр ма? Қаш көпірік тұр. Иісі клубничный дәм. Осындай дәм. Итак, осыны қазір витаминдерімізді аламыз. Так, мынаның ішінде омега. Осындай көрінеді. Омега 3 дейді, короче. Не үшін, нақты не үшін омега 3 екенін білмеймін, то есть қандай неге көмектесетінін білмеймін, бірақ короче көмектеседі бір жаққа.
потом тағы бір омега-3, тоже екі омега-3 осындай. Но, блин, тоже соя, немесе черника қосылған, короче, бір нәрсе. Но рыбы жир. Осындай. Болды, енді коктейлі өзін ішеміз осылай. Сонымен достар, 21 күнін аяқтадым. Осы соңғы күнін қазір ғана сіздердің алдарыңызда ішіп көрсеттім. Пірмені қалай ішу керектігін. Енді айырмашылықтарын айтайын. Осы бір ай ішкен уақыттағы менде бір өзгеріс болды ма, немесе болмады ма? Ең бірінші өзгеріс, менде су көп іше бастадым. Және бұл единственный өзгеріс қана, басқа өзгеріс бүлдем айқамадым. Суды көп іше бастадым. Сонымен достар, 21 күніміз аяқталды, бірінші айын бітірдім, соңғы осы бүгінгі соңғы күнін сіздердің алдарыңызға шығып көрсеттім. Қандай өзгерістер болды? Бірақ өзгеріс болды, тосын айтайын, бірақ өзгеріс болды, суды көп іше бастадым. Осы витаминдерді ішпей тұрып, және ішкеннен кейінгі результатты қарасам, ең артық айырмашылық суды көп іше бастадым. Бұған дейін суды көп ішпейтінмін, өзімді сырттан байқаймын, суға қатты не болмайтын менде. Потребность болмайтын, то есть ішесің, бірақ көп ішпейсін. Осы витаминдер ішіп бастағаннан кейін басында байқамадым, сосын барып уже как-то байқай, былай қарасам суды көп ішеді екен, бірақ өзім байқамай екен. И неге келдім, что реально осы витаминдер ішкеннен бері суды почти 10 есе көп іше бастадым. Мысалы бұған дейін 0,5 максимум 1 литр болса, даже 1 литр жетпейтін, қазір 2 есе, да 10 есе деп маған асырып жүрдім, 2 есе, то есть 2 литр нормально маған, 2 литр күнде шу нормально, кейде 2,5-3 литр етін ішетінмін. Стаканмен құйып ішесің, таңертең ішесің, бірнеше стакан күндіз ішесің, кешке жақын ішесің, то есть шетінен ішеп жіберіп 2,5-2 литрден көп ішетін болыппын. Бар өзгеріс осы ғана, қатты бір өзгеріс байқамадым. Әрине кейбір адамдарда байқауы мүмкін, оларда сахарный диабет, сосын барып осы бір ай ішті сахарын кейбір жоғалып кетті деген секілді. Енді ол жағын білмеймін мен, себебі ішпей тұрып та ішкеннен кейін де больницаға тексеріп анализдерін тапсырған жоқпын. Сол себепті бұл жерде ешнәрсе айта алмаймын, тек қана жай өзімнің былай общий самочувствиемді ғана айтып отырмын. Ешқандай қатты өзгеріс жоқ, бәрі нормально, тек қана суды көп іше бастадым. Бар өзгеріс осы. Бұл мені бірінші айым бітірдім, ертеңнен бастап тағы екінші айымды бастаймын, тоже 21 күн. То есть үзбей ішу керек екен, үзбей қатарынан 3 ай ішу керек екен. Бар жоғы осы. Енді екінші айдыкін айтамын, потом барып үшінші айдыкін айтамын, результаттары қалай болды. Бар жоғы осы достар, сіздермен болған Зере Құлымбет. Осындай шын өзімнің ойымды айттым сіздерге. Менен инстаграмыма, ВК-ма, фейсбугыма, твиттеріме, телеграм каналыма тіркеліп отырыңыздар, даже Одноклассникте бармын, сенбейсіздер ғой. Осылай достар, сіздермен болған Зере Құлымбет YouTube арнама тіркеліп отырыңыздар. Астына сұрақтарыңыз болса әрине қойып отырыңыздар, сұрақтарыңыз бар болса. Название коктейля Wellness және Wellness Pack таблеткаларымен. Оны любой, егер сіздерде ішкілеріңіз келсе әрине, неде бар, Oriflame-ның сайтына кіресіздер, сосын заказ бересіздер. Бар жоғы сол. Қазақстан кез келген қаласында точкасы бар. В принципе, осылай достар, келесі жүздескенше, сау-саламатты болайық. Подписаться кнопкасын ұмытпайық. Егер видео ұнаса, комментарийдің астына сұрақтарыңызды қойып, видеома лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Сіздермен болған Зере Құлымбет.